Мемлекет басшысы өмірден озған спорт ардагері Сейілді Байшақовтың отбасы мен жақын туыстарына көңіл айтты. Сейілді Икрамұлы Қайрат футбол командасының сапында көп жылдар бойы өнер көрсетіп, жасындай жарқыраған еді. Білікті бапкер ретінде жастарды жеңіске жетудің қыр-сырына үйретіп, елімізде осы спорт түрінің дамуына зор үлес қосты. Өмірде адал еңбек етіп, өшпес із қалдырған Сейілді Икрамұлының есімі мен бейнесі мәңгі ұмытылмайды. Марқұмның иманы саламат, жаны жәннатта болсын деп жазылған жеделхатта.